Türkiye men Suriyadagı agayın üçin alasapran men basталып эт. Кубатты жер силкинисе 50 миңдан аса адамдын өмүрүн жалмады. Кыйраган үй, бүлүнгөн кала шыгын шашедектен. Айтып келмейтин табигый апатка биздеги дайындык калай? Казакстанда кай өңүрлөр сейсмикалык кауптуу аймакка жатат? Сала мамандары менен бирге саралап көрөйүк. Армысыз көрөрмен, эфирде безбен акпараттык сараптамалык хабары. Түркия Батыс Азия менен Оңтүстүк Европа аймагында орналасқан мемлекет. Жер көлөмү жагынан әлемде 37-нчи орунда. 80 миллионнан астам халкы бар. Таулы эл болгондуктан жер силкинисе жий болатын аймак. 1939-нчы жылы болгон ири жер силкинисе түрк бауырларды орасан шыгынга ушураткан эт. Одан кийингиси осыдан 24 жыл бурун тиркелген Измиттеги апат. Ол кезде де кубаты 7 балдан аскан жойкун дүмпүүдөн 600 миңден аса адам баспанасыз калып, көз жумгандардын саны 17 миңга жеткен болатын. 2020 жылы Түркияның батысында орналасқан Измир провинциясында да зілзаладан 100-ден аса адам қайтыс болып, бірнеше ғимарат қирандыға айналып еді. Енді міне, тағы да жер сілкініп, қалың ел қан жұтып отыр. Анадолылық ағайындар үшін 6 ақпанның таңы қайырлы емес, қайғылы атты. Ел шырт ұйқыда жатқанда магнитудасы 7.4 балға дейін жеткен жер асты дүмпуі бірнеше қаланы үйіндіге айналдырды. Әсіресе Газиантеп, Хатай, Кахраман, Мараш сынды шаһарлары көп зардап шекті. 45 мыңнан аса адамның өмірі қиылды. Алтыншы ақпан таңғы сағат 4:19 минут кеткен сәт. Бейнекөріністе жер сілкінісінің ошағы Кахраман Мараш. Бұл Түркияның оңтүстік шығысында орналасқан үлкен қала. Теңіз деңгейінен 563 метр биіктікте жатыр. Сейсмикалық қауіпті аймақ тектоникалық тақтада орналасқан екен. Ғалымдар жер қыртысының осы бөлігі жыл сайын батысқа қарай 2 сантиметрге жылжып отыратынын айтады. Зерттеушілер зілзала қаупінің бар екенін ескертумен келген. Алайда ел билігі бұған құлақ аспаған. Тоқыма мата өнеркәсібімен танымал. Миллионға жуық халқы бар шаһардың бірақ сәтте астан кестен шықты. Апаттан өте ауыр зардап шеккен осы мекен. Тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандардың басым бөлігі қирап қалған. Оның астында қаншама өмір қиылды. Зар еңіреп баласын жоқтаған ана, шар құрып шешесін іздеген бала. Жан түршігерлік бұл қасіретті сөзбен сипаттаудың өзі ауыр, өте ауыр. Қауіпті екенін біле тұра құлаған үйдің маңынан кетпей жүрген мына екі келіншек сындылар көп. Олар жақындарымыз аман табылып қалар деген үмітін үзбеген. Алайда құтқару қызметінің басшысы Юнус Сезер Кахраман Мараш қаласына іздестіру жұмыстарының аяқталып, қирандыны тазалау барысы басталып кеткенін мәлімдеді. Дәрігерлердің айтуынша, жер сілкінісінен кейінгі 24 сағатта адамдарды аман алып қалуға мүмкіндік мол. Алайда зілзала шарпыған аумақ 500 шақырым болғандықтан іздестіру жұмыстары созылып кетті. Соған қарамастан ас сусыз адам 4 тәулік қынашыдайды деген тұжырым жоққа шыққан жағдайларды естіп көріп отырмыз. Мәселен, Малатия қаласындағы апатты үйлердің бірінен 16 тәуліктен кейін 90 жастағы кейуана дін аман табылса, Хатайда бір отбасының 3 мүшесін 12 күннен кейін алып шыққан. Бұған дейін үйінде астында 5-6 күн жатқандар құтқарылғаны хабарланған болатын. Газиантеп, Адана, Сирия мен шектесетін Хатай аймақтарында да шығын көп. 7.7-7.6 балдық жер сілкінісі бауырлас елдің 11 провинциясын шарпыды. Зілзала зардабы оңай болмай тұр. Жанға бататынның қаралы тізім сағат сайын өсіп жатыр. Нақты қанша адамның өмірі қиылғаны әлі белгісіз. Елдің вице-президенті Фуат Актайдың мәліметінше қаза болғандар 45 мыңнан асқан. Жаралы жандар өте көп. Із-түссіз кеткендері тіптен белгісіз. Кей аймақтарда іздестіру, құтқару жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Апат болған аймақтарда 13 миллионнан аса халық өмір сүрген екен. Ел президенті Ердоған зілзаладан аман қалған 1.6 миллион адамды әзірге уақытша баспанаға орналастырғанын айтты. Оның 890 мыңы жатақханаларға, тағы 50 мыңы қонақ үйлерге жайғасқан. Түрлі себептермен оқиға орнынан ұзамай шатыр үйлерде тұрып жатқандар да жетерлік. Үйсіз күйсіз қалған халыққа мемлекет бір жыл ішінде толықтай баспана салып бермек. Сондай-ақ Режеп Тайып Ердоған қираған ғимараттардың дені ескі, 1999 жылға дейін салынғанын айтты. Алайда баспасөз беттерінде бертін салынған жаңа нысандардың да шыдас бермегені туралы деректер бар. Осыған байланысты елдің ішкі істер министрі сапасыз құрылысқа қатысты тергеу жұмыстары басталғанын, 190-ға жуық күдікті тұтқындалғанын мәлімдеді.
Biz halkımızın ömürüne kaup tündüretin barlık imaratlarda buzup, odan da berik negizde jañasın salıp, azamattarımızga tapsıruğa bel buduk. Jäne bunu tez arada jüzege asıramız. Türkiye'de buğan deyinde joyqın jer silkinistere bolğan 1999 jılı İstanbul mağındağı İzmit'te şetide jeti baldık dümpuden 17 mingden asa adam kurban bolan idi. Bu jolqısı budan dalapat. Seismologtar jerine äli tırışталмайтынын айтат. Бүгүнге дейин 10 миңден аса жер асты дүмпүү тиркелипти. Kahraman Maraş'tan basılgan tabiqi apat Tayau Şıgısta, Livanda, Kipr aralında jäne Irakta da jalgasta. Äsiresi Siriyanın kazirgi jagdayında jygılganga jıdırık bolgandai. Eldin soltüstük aymağında zardap şekkendер kıyraган üylер көп. Соңғы деректерде 6747 адам каза болган жарыяланган. Ал дүйнөжүзүлүк денсаулык сактоо уюму өкүлдөрү көшлес эки элде апат зардабын 23 миллиондой адам тартты дейди. Экономикалык шыгын 20 миллиард доллардан асат деп эсептелип отур. Бул дүмпү дүйнө жүзүндө дүр сүлкүндүрдү. Түркия бийлиги халкаралык көмөккө жүгүнүүгө мажбур болуп, 4-чү деңгээлди дабылды жарыялаганын кабарлады. Әлемнің 80-ден аса елинен куткаруучулар жумулдурулды. Казакстан халкы да түбү бир түрк агайынга кол созуп, мамлекет тарапынан каржылай жана гуманитарлык көмөктөр жиберилди. Эл ичинен эриктилер жыйналып, кайрымдылык корлору биригип, көмөккө муктаж өңүрлөргө барынча колдоо көрсөттү. Әлеуметтік желіде бастама көтерген азаматтар 100 қазақ үй акциясымен зілзаланың ошағы болған Қахраман Марашқа 100-ден артық ақбоз үй тігіп, баспазансыз қалған жандарға тарту етті. Қыста жылы, жазда салқын, ең бастысы қауіпсіз бұл үйлердің тиімділігін білген Түркия мемлекеті тағы 6200 үйге тапсырыс беріп отырғанын естідік. Қиындығы сол, жер дүмпуінің жиі-жиі қайталануында болып тұр. Қауіпті сейсмикалық аймақтарда қуаты бірден 5 балға дейінгі жер сілкінісі соңғы бір айда 10 мыңнан асып кеткен. Қазір халыққа қиранды үйлерге жақындауға, ішіне кіруге тыйым салынып жатыр. Іздестіру жұмыстары әлі толық аяқталған жоқ. Құтқарушылар зілзаладан кейінгі алғашқы 72 сағат алтын күн деп атайды екен. Үйінді астында қалғандарды осы сағаттың ішінде құтқару адамдардың аман шығуына зор мүмкіндік болса керек. 3-4 тәулік күміс күн, 5-6 күндер қола күн болса, 7 мен 8 қалай күндер. 10 күннен асқан соң қаралы күнге ауысады. Құдайдың құдіретімен аман қалғандар болмаса, көпшілігі көз жұмады. Ал бүгін апат тіркелгенге 26 күн толды. Түркия мен Сирия апат құрбандарын аза тұтып жатқанда төрткіл дүние түгел күрсінді. Бұл зілзала күллі адамзат жүрегін жылатты деуге болады. Қайғылы хабар тараған алғашқы сағаттарда Анадолы жеріне әлемнің әр бұрышынан көмек қолын созуға ағылғандар соның дәлелі. Тіпті бейбіт күнде бір-біріне сес көрсетіп, жауласып жүретін елдердің өзі гуманитарлық материалдық көмек қана емес құтқарушылар да жіберді. Грекия премьер-министрі Мицотакис: Түркия мен Сирия халқының жанында болу біздің гуманитарлық жауапкершілігіміз. Біз адамдарды үйінде астынан құтқару үшін алғашқылардың бірі болып көмек жібердік деді. Ал Армениядан 28 іздеу құтқару тобымен 100 тонна гуманитарлық жүк жеткен. Ресми Вашингтон Сирияға салынған санкцияларды тамызға дейін тоқтату туралы шешім қабылдады. Бауырлас елге 90-ға жуық мемлекет жәрдемдесіп жатыр. Алғашқылардың бірі Қазақстан. Президент пәрменімен үкімет 1 миллиард доллар қаражат бөлді. Оған қоса жекелеген азаматтар киіз үй, азық-түлік апарып беруде. Түбі бір туыс елге жетісулықтар да жылу жинады. Қаражатқа мұқырлық шеберге 5 қанатты киіз үйлер тапсырыс беріп, алғашқы күндері-ақ 30-дан аса үй зілзала аймағында тігілді. Узақ уақыт бойы қираған үйінде астында жатып түрлі жарақат алғандарға Астанадан барған дәрігерлер алғашқы медициналық көмек көрсетті. Ал құтқарушыларымыз Газиантеп, Хатай, Нурдағы қалаларында 7 адамға екінші өмір сыйлап алғыс арқалады. Ишчиликтер де көпшіліктің ықыласына бөленді. Кинологтарымыздың көмекшілері туралы түрік басылымдарында мақала жарияланған. Мәселен, Джек Аттейт Газиантепте үйінде астынан 3 адам тапқан. Қазақстан Сирияға да 50 тонна көлемінде көмек жіберді. Төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлауынша, Алеппо қаласына азық-түлік, жылы киімдер, қысқы шатырлар, керуеттер мен төсек орын жабдықтары 4 рейспен жеткен. Біріккен ұлттар ұйымының өкілі Мартин Гриффитс жер сілкінісінен кейінгі құтқару кезеңі аяқталуға жақын деп мәлімдеді. Енді аман қалғандарға психологиялық және әлеуметтік көмек қажеттігін айтты.
Anadolu жеріндегі апаттан кейін елдің көбі тіксініп қалды. Соңғы уақытта біздің елде де қуаты аз болса да, әр жерден бір жер сілкінді дүмпу болды деген ақпарларды жиі естідім болдық. Мамандардың зерттеуіне сүйенсек, Қазақстанда соңғы 5 жылда 40 мыңға жуық жер сілкінісі тіркелген екен. Ғалымдар сейсмикалық қауіп бойынша жұмыстар жүргізіп, аймақтардың карталарын әзірлеп жатқанға ұқсайды. Күні кеше ғана төтенше жағдайлар министрлігі мен Алматы әкімдігі бірлесіп, жер сілкінісі мен сел туралы ескертуді жариялап отыру үшін мобильді қосымшаны іске қосамыз деп мәлім етті. Бәріміз білеміз, Орталық Азиядағы қауіпті аймақтың бірі Алматы қаласы мен облыс аумағы. Вернендік апат деген естулеріңіз бар шығар. Шахар Верни аталған тұстан нақтырақ айтсақ, 1887 жылы эпицентрдегі максималды күші 9-10 балды құраған ірі жер сілкінісінен 300-ден аса адам көз жұмған еді. Одан кейін қала ішіндегі көшелер айырылып, адам бойындай жырықтар пайда болған жойқын зілзала 1910 жылы тіркелген болатын. Қазақстанда болған осы және өзге де ірі жер сілкіністері қашан, қай жерде болды? Келесі сюжеттен көрейік. Шағын Швейцария атанып кеткен текелі қауіпті сейсмикалық аймаққа жатады. Талдықорғаннан 40 шақырым жерде орналасқан, халқы 35 мыңға жуық. Сейсмолог мамандардың мәліметінше Алматы мен Жетісу жер дүмпуі жиі болатын өңірлер. Мәселен, дәл осы шаһарда 2009 жылы 7 балдық жер сілкінісі орын алып, ондаған үйлер бөлініп, жүздеген адам баспанасыз қалған. Ал қазір қаланың ахуалы қандай? 90 жылы қатты болды. 90 жылы 5,5 ба, 6-6 жоқ жақтай болды. Қатты соқты, өте қатты соқты. Сол кезде ана Горгаздың есінде де, Горгаз деген болған сол кабинетінде салдырлағанда қашалар қозғалып кетті деген. Үйдің ішіндегі серванттардың басындағы нелер бәрі ұшып-ұшып жерге түсті. Текел қаласы былай деген кезде сейсмикалық аймаққа жатады, бірақ қорқатын ештеңкесі жоқ қазіргі таңда. Былай бәрі тыныш, бәрі жақсы бізде. 2007 жылдан бері осы Текелі қаласында тұрамын. Жаңағы бұл аймақ сейсмикалық қауіпті аймақ болып саналған менде жаңғыр жайлы, табиғаты өте әдемі, сондай жақсы қала. Кенді қалада 3-4 балдық жер сілкінісі жылда тіркеледі. Таулы аймақта бұл қалыпты жағдайға айналғандай. Ең бастысы залал жоқ. Ал Алматы облысында қауіпті 3 эпицентр бар. Олар Кеген ауданының Күрметі ауылынан батысқа қарай 10 шақырым, Райымбек ауданының Саржаз ауылынан оңтүстік шығысқа қарай 5 шақырым, Алматы қаласынан оңтүстік батысқа қарай 20 шақырым. Мамандар мұнда қуаттылығы 9 балға дейін жер сілкіністері болуы ықтимал дейді. Өңірде сейсмологиялық бақылау жүргізу үшін бірнеше станция жұмыс істеп тұр. Сейсмологиялық тәжірибелік әдістемелік экспедиция жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің деректеріне сүйенсек, облыс аумағында жыл сайын 400-ге дейін жер дүмпуі тіркеледі. Айта кетерлігі, облыста сейсмологиялық бақылау жүргізу үшін 26 станция жұмыс істеп тұр. 2019 жылдың сәуір айынан бастап департамент жұртшылыққа төтенше жағдай туралы жедел ақпарат тарату үшін Дәрмен мобильді қосымшасын қолданысқа енгізді. Облыста 201 құлақтандыру құрылғысы орнатылған. Сейсмологтар Алматы үшін қатты алаңдаулы. Алып шаһарда 10 балдық жер сілкінісінің қаупі жоғары. Оның үстіне қала аумағында бірнеше жарылым бар. Ғалымдар жерасты блокты осыдан бір ғасыр бұрын анықтаған екен. Алматыда жойқын зілзала 1887 жылы болыпты. Эпицентрдегі қуаттылығы 9-10 балға, тереңдігі 20 шақырымға жеткен. 1798 үй қирап, 322 адам қайтыс болған. Мегаполис тарихындағы екінші зілзала 1910 жылы 22 желтоқсанда болыпты. 9 балдық апаттан 44 адам қаза тапқан. Ал бүлінген ғимаратта есеп жоқ. Ғалымдардың пайымынша мұндай ірі апаттар 100 жыл сайын қайталанады, бірақ қай күні, қай жерде, қай сағатта екенін дөп басып айта алмайды. Қайталану заңдылығы деген нәрсе бар, яғни күші 7 балдан жоғары күшті жер сілкіністері міндетті түрде қайталанады. 80 жыл мен 200 жыл арасында оны нақты басып айту өте қиын. Ол 10 күннен кейін бола ма, 10 жылдан кейін бола ма, бірақ дәл осындай күшті жер сілкіністері міндетті түрде қайталанады. Қазақстанда сейсмикалық қауіпті аймақтарға елдің оңтүстік шығысы жатады. Бұл Шығыстан Қызылорда облысына дейінгі аралық. Осы өңірлерде де 7-9 балға дейін жер сілкінісі болуы ықтимал екенін болжаған. Соңғы 5 жылда ел аумағында ірілі-ұсақты 40 мыңға жуық жер дүмпуі тіркелген. Дегенмен мамандар Түркиядағы зілзаланың орын алу қаупі жоқ деп сендіреді. Алайда аз балдық жер сілкіністері байқалуы мүмкін. Мәселен, Шымкент қаласы мен Түркістан облысының аудандарында 2-3, Сарыағаш ауданында 3-4 балдан аспайды. 2018 жылы 8500 жер сілкінісі, 2019 жылы 7800 жер сілкінісі, 2020 жылы 9500 жер сілкінісі, 2021 жылы 6700 жер сілкінісі,
2022 жылы 6900 жер сілкінісі. Сейсма болжамдарды жасайтын Алматыдағы институт 1976 жылы құрылған. Профессор Әлқуат Нұрмағанбетовтің айтуынша 47 жылдық тарихы бар ғылыми орданың жағдайы мәз емес. Бұрын білім және ғылым министрлігінің қарамағында болған мекеме 2021 жылдан бастап төтенше жағдайлар министрлігіне қарайды. Енді жағдай оңала ма деген үміт бар. Мұндағы сейсмикалық обсерватория тәулік бойы еліміздің әр жерінде орналасқан сейсмикалық орталықтардың мәліметтерін жинап, үздіксіз бақылап отырады. Мамандар шағын екі бөлмеде ескі құрал жабдық мен жұмыс істейді. Үлкен 3 монитордан Қазақстанның әр облысынан келетін деректерді көруге болады. Олар жер сілкіністерін спутниктер арқылы және радио толқындар арқылы тіркейді. Айтуларынша елде орташа есеппен күніне 70-80 жер дүмпуі болады. Көбінесе жер сілкінетін аппараттардың көбісі жер қатты сілкінетін жерлерде тұр. Ол деген Шығыс Қазақстаннан бастап Жетісу облысы, Алматы облысы, Жамбыл, Шымкент облыстарында сейсма районирование картасы бойынша үлкен сілкініс болуы мүмкін жерлері сол жақта. Сол жерге көбірек қойылып отыр. Сейсмологи мамандар жер сілкінісін болжауда жан жануарлардың көмегіне жүгінеді екен. Мәселен, мұнда жылан, кесіртке, балық және папугай құсы бар. Ең сезімталы жылан дейді мамандар. Жер сілкінісін жануарлар алдын ала сезе алады. Сейсмикалық қауіпті аймақтарда бірнеше биопалагоны бар. Ғалымдар станцияда арнайы құрылғымен де жан жануарлардың мінез құлқына қарап та болжам жасайды. Мы находимся на биостанционарии Батсад. Біз қазір биополигондардың бірінде тұрмыз. Дәл осындай биополигон Алматы облысының 5 жерінде бар. Мұнда жан-жануарлардың көмек арқылы жер сілкінісін болжауға болады. Мәселен, қоянның құлағында 3 нүкте болады. Ол сол арқылы ауа райын біле алады. Ең сезімталы жылан. Ол жер сілкінісі орналардан 20-30 минут бұрын ары-бері қозғалып белгі береді. Десе де халық мұндай болжамдарға сене бермейді. Өйткені интернеттен алдағы апта мен айға айналған ауа райы анық жазылады. Бірақ құрылғылар кейде тұтқиылдан тиетін табиғат құбылыстарынан сақтай алмай сан соқтырып жатады. Сондықтан қауіпсіздік ережелерін де сақтаған абзал. Ғалым Жолдас Базарбайұлы еліміздегі қауіпті аймақтарда стационарлық станция жетіспейтінін айтады. Жоба жоспары дайын болғанымен қаражат қолбайлау болып отыр. Бюджеттен ақша бөлінсе, таулық қыраттарда толық бақылауға алынбақ. Бір жерден жағы мамандарға ашу керек, тағы да бір-екі жыл жылға. Екінші тәсіл математика мен физиканы жақсы білетін мамандар, университетте жақсы оқығандар, жастарды шақырып, жақсы зарплата беріп, сейсмологын өзімізді үйретіп аламыз. Кенжелеп қалған ғылымның бірі ғой. Бізді мысалы аспаптар 2000-шы жылы жаңартылған. Одан кейін біз аппаратураларымыздың біреуісін жаңартқан жоқпыз. Болашақта біздің жағдайымыз жақсарып қалар, көңіл бөлер бұған дейін. Өздеріңіз көріп отырсыздар, біз қандай ғимаратта жүрміз, қандай аспаптармен жұмыс жасап атырмыз. Сол себептен жағдайымыз керемет деп айту, оған айта алмаймын ондай нәрсені. Сейсмологтар салада қордаланған мәселе шаш-етектен екенін айтады. Маман тапшы, станция салуға қаржы жоқ. Ал Қазақстан Орта Азиядағы сейсмикалық қауіптілігі жоғары ел. Әлеуметтік желілерге тараған жазбаларды қарап отырып, Түркиядағы қираған үйлердің қабырғасындағы кірпіштер мен іргетасының үгіліп тұрғанын байқадық. Сапасының тым нашар екенін айтып, жазып жатқандар да бар. Отандық сайттар таратқан мәліметтер бойынша, Түркия құзырлы орган өкілдері 11 провинцияда құрылыс жұмыстарын дұрыс жүргізбеді деген айыппен 564 күдіктіні анықтап, оның 160-ын қамауға алған. Толық қираған Нұрдағы қаласының мері Өккеш Кавакты да мердігер компаниямен ауыз жаласып, салынған нысандардың сапасына тексеру жүргізбеген деп темір торға жапқан. Сәулетшілер әлем бойынша барлық ғимараттардың есептеу мен жобалау тәсілдері сейсмикалық шаралары да шамалас. Дамыған елдерде ғана стандарттан бөлек заманға сай әртүрлі технологиялар қолданылады дейді. Мәселен, сейсмикалық оқшауландыру деген бар. Бұл кәдімгі кез келген көлікте бар амортизатор іспетті. Ойлы шұқырлы жерлермен жүргенде көліктің қатты шайқалмайтыны сияқты жер сілкінісі кезінде биік ғимараттардың тербелісін бәсеңдетеді. Үй құламайды, қабырғалары жарылмайды.
Бұл Жапонияда қолданыста бар. Біздегі жағдайды іштей топшылап отырған шығарсыздар. Қар жауып, қазан ұрмай-ақ, Қарағандының Бесоба ықшам ауданындағы 124 пәтерлі 5 қабатты үйдің қирап қалғанын көргенде, жемірлер, темірлер мен бетондарды да қылғыта береді екен ғой деп таңғалғанбыз. Содан бері көп қабатты үйлерге күдікпен кіріп, үреймен шығып жүрміз. Бүгінге дейін әлемдік құрылыс нарығында түркиялық компаниялар көшбасшы саналатын алайда соңғы жағдайдан кейін бірқатар елдер түріктер тұрғызған ғимараттардың сапасына күмәнданып тексере бастаған. Ал Астана мен Алматыда стамбулдық құрылысшылар салған нысандар тексеріле ме деген журналистер сауалына вице-премьер Роман Скляр қазір ешбір тексеру жүргізіліп жатпағанын айтты. Ал Түркияның қоршаған орта, урбанизация және климаттық өзгерістер министрі Мурат Курум тұрғын үйлердің жаппай құлауының себебін былай түсіндірді. Түркияда 1999 жылдан бастап сейсмалық қауіпі жоғары аймақтарда құрылыс талаптары күшейтілді. Ал 6 ақпанда қираған ғимараттардың 98% 1999 жылға дейін салынған. Олардың көпшілігі топырақтың сұйылтуынан және инженерлік коммуникациялардың болмауынан құлады. Қалай болғанда да тексеріс басталып кетті. Әділдік болса кінәлілер үйіндіге айналған баспана мен мыжылған мәйіт үшін жауап беруі тиіс. Мына жайтта назарға алынуы керек. Түркияның зілзала болған шаһарларында жапондар салған ғимараттар сау, қабырғасы қозғалатын үйлер қуатты дүмпуге шыдамды екенін дәлелдеген. Бұл 2022 жылы 16 наурызда Жапонияда тіркелген жер сілкінісі. Бастапқыда қуаты 7.3, артынша 7.4-ке жеткен. Жарық сөніп, автомобиль жолдары сәл бүлініп, пойыз рельстен шығып 126 адам жарақат алған. Бүтіндей қирап, құлап қалған тұрғын үй, әлеуметтік нысандар жоқ. Табиғи апаттан көз ашпайтын жапондар іргесі берік үй салуды біледі. Ал отандық құрылысшылар бұған таңғалудың қажеті жоқ. Ең бастысы жоба бойынша салынып, құрылыс талаптары сақталса, кез келген ғимарат қандай қауіп ке болсын шыдас береді дейді. Қалай сызылды? Не жазылды? Салу керек. Іштеңі үнемдемеу керек. Бұл жерде берілген арматура мен бетон ғой. Ең бастысы үнемдемеу керек содан. Өйткені бүкіл үйдің скелет дейміз ғой. Скелеті мықты болмаса, ол қандай не болса болмайды. Талапта мысалы жазылған арматураның көлемі, қанша тоннасы, бетонның маркасы бәрі сәйкес болу керек. Ол мысалы қыста құйғандың өзінің талабы басқа, жаза құйғанның бетонның талабы басқа. Сон бәрін орындау керек. Сондай қорқыныш жоқ. Сириядағы жағдайдан кейін әсіресе көп қабатты үйдің тұрғындары үрейленіп қалғаны рас. Оның үстіне әлеуметтік желілерде өтірікшіні аралас түрлі ақпараттар тарап жатыр. Алаңдауға негіз бар ма? Мамандар не дейді? Қазір біз Талдықорған қаласында 16 қабатты үйлер салынып жатқан құрылыс алаңына келдік. Сейсмикалық талаптар сақталған ба? Құрылыс жобаға сай ма? Қазір білетін боламыз. Қабат үй деген ету оңай емес, өзіңіз білесіздер. Бір этажына бізде орта есеп бойынша 25-27 тонна арматура кетіп тұр. Бір этажына, бір қабатына түсініп отырсыздар. Сонда осы мына салып атқан біздің мына 2-16-4-9 этажымызға біздің мына әлгі проектная смета документация дейді, соны санағанда 2000-2050 тонна арматура кетіп тұр. Көрмесіз ба? 2050 тонна деген Это өте көп арматура.
Құрылыс саласында 30 жылдан аса тәжірибесі бар маманның сөзіне сенсек, салып жатқан үй сапалы. Жобалау құжатында көрсетілген материалдарын талап бойынша қолданғанын айтады. Алайда қатар тұрған 16 және 9 қабатты биік баспананың арасы 50 метр. Жобалаушылар қауіпсіздік талаптарын ескермепті. Мен енді ойымша, біздің енді архитектор проектировщик осында үйді әлгі проектировать еткен кезінде, енді мен ойымша аралары, мына үйдің аралары бізде Құдайға шүкір мына Қазақстанымызда жер көп. Темболы мына Талдықорған қаламыздың жері енді теп-тегіс көп, былай көріп отырсыз. Соның араларын кішкене кеңейтсе деп ойлаймыз. Неге десеңіз, мына біздің мына мен артымдағы, алдымдағы мына үйдің только мына ғана үйдің несі почти 120-130 адам. 130-140 адамдай семья тұрады. Енді өзіңіз ойлаңыздар, 130-140 адамның қазіргі заманда почти каждый семьяда не бар, машина бар, жеңіл көліктер бар. Ол бәрін қойылсам да не болып кетеді, енді соны кішкене. Мамандардың айтуынша біздегі сейсмикалық талаптар осал емес. Бірнеше құзырлы органнан тұратын комиссия бар. Ғимараттың іргетасы мен қабырғасы қаланғаннан бастап салынып біткенше бірнеше рет тексеруден өтеді. Құрылыс жұмыстары толық аяқталғанда мемлекеттік акт жасалады. Қағаз жүзінде бәрі тамаша, бар гәп құрылыс сапасы мен комиссияның қалай тексергенінде болып тұр. Хабарымыздармен қарай студия қонағымен жалғастырамыз. Ендеше таныс болыңыздар. Жетісу облысы мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының бөлім басшысы Сәметай Дәулетханов Сұлтанұлы. Сәметай мырза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Облыс бойынша құрылыс жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр қазір? Әңгіменің әлқиссасын осыдан бастайық. Бізде жалпы Жетісу облысының аумағында 798 нысан бой көтеріп жатыр. Оның ішінде бюджеттік нысандар 251, енді өзінің қаражатына салған, жекеменшік қаражатына салған 540 жайтын нысандар құрылыс жұмыстарын жүргізуде. Жұмыс сапасы, дегі, жұмыс қарқана жақсы жүріп жатыр, ешқандай бұрынғыдай бөгет жоқ. Бұрыннан құрылыс материалдары қымбаттауына байланысты талай тежеулер болды. Қазіргі уақытта қазір қалпына келтіріліп, құрылыс жұмыстары қарқын жүріп жатыр. Түркиядағы зілзаладан кейін әлем елдері қазір әсіресе көп қабатты тұрғын үйлерге тексеру жүргізіп, оның сапасын қадағалап жатыр. Бізде де осындай қадағалау жұмыстары қолға алынды ма? Бізде қадағалау жұмыстары күнделікті қолға алынуда. Себебі жұмыс жобасы бекітіліп, құрылыс басталғаннан бастап, әрбір құрылыстың саласы авторлық және техникалық қадағалаушыларымен күнделікті қадағалауына отырылады. Әрбір этаж өскен сайын, әрбір этаж жеткен сайын құрылыс нормаларына бекітілген жасырын актілері толтырылып, ол жаңағы авторлық техникалық қадағалаушылармен қол қойдырылып, солардың рұқсаты болғаннан кейін әрмен қарай жұмыстар жүріледі. Яғни жаңағы фундаменттен шығады, бірінші этаж, екінші этаж деген сияқты. Сол жұмыстардағы күнделікті авторлық техникалық және тапсырыс берушілер тарапынан қатаң қадағалауға алынған. Құрылыс компанияларына жалпы қойылатын талаптар қандай? Сіздер нысанды қалай қабылдап аласыздар? Біздің Жетісу облысы басым көпшілік ауылдарымыз сейсмикалық аудандарға жатқандықтан жобалаушы ұйымдар бекітілген құрылыс нормаларына сәйкес жұмыс жобаларын әзірлейді. Жұмыс жобасы әзірленгеннен кейін ол сараптамадан өтеді. Мысалы үшін әгі 5 этаждан жоғары үйлер мемлекеттік сараптамадан өтіп, өткен сараптаманың негізінде тапсырыс берушімен ол сараптама бекітіледі жұмыс жобасы. Жұмыс жобасы бекітілгеннен кейін тапсырыс берушілер авторлық және техникалық мердігер ұйымдармен келісімшартқа отырып, содан кейін біздің мекемеге хабарлама жібереді құрылыс жұмыстарын бастау туралы. Хабарлама жіберген, біз хабарлама қабылдап алғаннан кейін барып құрылыс жұмыстары басталады. Құрылыс жұмыстарының кезінде жаңа атап өттім, авторлық техникалық қадағалаушылардың қатаң бақылауында сапасы, жаңа жұмыс жобасының сәйкестігі, құрылыс жұмысы аяқталғаннан кейін, қазір декларативный метод дейді, Қазақстан Республикасының 234-235 парламентінің бекіткен несі бар, біздің үкіметтің бекітілген бұйрықтар, сол бұйрықтардағы қабылдау актілері, декларация, декларативный метод дейді, қабылдау актісі, декларация дегеніміз мердігер, бас мердігер декларация толтырады. Сосын құрылыс аяқталғаннан кейін сапасы туралы
техникалық қадағалаушылар қорытынды береді. Сапасы бекітілген жобаға сәйкестігі туралы. Және авторлық қадағалаушы жұмыстың бекітілген жобаға сәйкестігі туралы қорытынды беріледі. Сол қорытындылар мен декларацияның негізінде бұлар қабылдау комиссиясы толтырылады, жаңа тапсырыс беруші, мердігер, авторлық техникалық төртеуі қол қойылып, сосын бізге мына азаматтарға қызметкер сөзді орталық арқылы, сол арқылы бізге порталмен түседі. Сол жерде біз сәйкестігін тексеріп, оның кейін ары қарай заң талаптарына сәйкестігін көрсетіп, не береміз, келісім. Содан кейін барып, бұл тіркеуден өтіліп, ары қарай қолданысқа беріледі. Бүгінгі құрылыс материалдарының сапасы қандай? Сын көтере ме? Бүгінгі күнгі құрылыс материалы сын көтереді, себебі әрбір құрылыс материалдар шығаратын кезде бұларға сертификат алынады. Сертификаттау органдарынан лабораториялық қорытындылар алынып, сол арқылы оң қорытындысы берген жағдайда олар сертификат беріп, әрбір құрылыс нысандарында тек қана сертификатталған құрылыс материалдарды қолдануға жетті. Сондықтан оған ешқандай күмән келтіруге болмайды, себебі барлық материалдар, иә, бұрын кірпіш маркасы, жаңа 75 дейді, қазір неше түрлі одан басқа да, бұрын енді кірпіш қана қолдансақ қазір бар ғой, газоблок, пеноблок, теплоблок деп, сол блоктардың бәрі сараптама неден қорытындыдан өткен лабораториялық, олардың бәрінің сертификатталған құрылыс материалдары. Оның ішінде жаңа темір де, ағаш та бәрі ол жақтан ешқандай, оның бәрі жаңа техникалық авторлық қадағалаудан өтіп отырады. Біздегі бүгінгі үйлердің сапасына қандай баға бересіз? Мәселен, ел арасында бұрын сол кеңестік кезеңде салынған жаңағы панельді үйлер дейді, солар мейлінше сапалы, қауіпсіз дейді. Ара жігін ажыратып айтып беріңізші. Ол көп қабатты үйден қорқып, үрейленетін ешқандай қажеті жоқ. Себебі біздің Жетісу облысы мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасынан тек қана түскен арыздар бойынша ғана емес, профилактикалық бақылау жүргіземіз. Қазақстан Республикасының кәсіпкерлік кодексінің талаптарына сәйкес ол жаңағы алдын ала жоспарланады, соған хабарлама беріліп, практикалық жұмыстар жүргізіп, ол жерде біз жаңа жіберілген кемшіліктер анықталған жағдайда ол нысандарға ұйғарым беріп, мерзім беріп, сосын жаңағы мерзімі орындалған кезде олардан жаңағы жауабын талап етеміз. Орындалған, орындалмаған туралы профилактикалық бақылау жүргізіп отырамыз. Сондықтан ол жерде бір дүрекі кетіп атқан кемшіліктер ондай жоқ. Ондай ол күнге дейін анықталған жоқ. Енді кемшіліктер сіз болмайды, кемшіліктер болды, бірақ ол кемшіліктерге біз ұйғарым беріп, талаптарын орындатып, орындамаған жағдайда оны сот органдарына жүгініп, сот арқылы даже орындатқан кездеріміз болды. Одан ешқандай қорқатын ештеңе жоқ, ол үрейленіп. Жетісу облысы бұл сейсмикалық қауіпті аймақтың біріне жатады, таулы жерлеріміз бар, білесіз, құдай бетін ары қылсын деп айтайық. Егер бізде де жойқын ірі жаңағы жер сілкінісі тіркелгенде жағдай болатындай болса, біздің бүгінгі құрылыс, бүгінгі тұрғын үйлер қанша балға дейін шыдас береді шамамен? Енді құрылыс нормаларының талаптары бойынша, мысалы үшін Талдықорған қаласы 8 балл болса, 8 баллмен ғана шектеліп қалмайды. Жұмыс жобасы әзірленген кезде 9 балға шатайтындай қып жобалау жұмыстары жүргізіледі. Жаңа айтып отырмын, ол сараптамадан өтеді. Бізде біздің Жетісу облысы басым көпшілігі 8 балдан тұрады. Мысалы үшін атап айтсақ, Достық бекеті, мына жерде Қарабұлақ қасымыздағы текелі солар 9 балл болса, қалған мына Талдықорған, Ақсу, Жансөгіл, олардың бәрі Сарқан, мысалы үшін Жаркент қалалары, олардың бәрі 8 балдан тұрады. Бірақ оларда салынатын нысандардың бәрі 9 балға дейінгі есеппен белгіленеді. Артығырақ әрбір адам құрылыс салғаннан кейін өзің үшін, балаларың үшін, артында қалдыру үшін, ұрпақ үшін саламыз. Сондықтан мен халқыма айтарым, пендешілік жасамай, сертификатталған, нақтылы бекітілген, тексеруден өткен құрылыс материалдарын қолданып, сосын біздің мемлекеттің бекітілген рұқсат құжаттарын алып, рәсімдеп, жұмыс жобасын сараптамадан өткізіп, заң талаптарына сай жасаса, ол өздеріне де жақсы, келесі ұрпаққа қалдырған іздеріне де жақсы. Сәметтай Солтанұлы, уақыт бөліп студиямызға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Істеріңізге береке берсін. Рахмет.
Жер сілкінісі табиғи апат. Оны бақылап, қадағалайтын сейсмикалық орталық мамандары арнайы құрылғылармен анықтап, болжап отырады дегенімізбен нақты уақытын, күні мен сағатын дөп басып ешкім айта алмайды. Ғалымдар физикалық заңдылық бойынша әр 100 жыл сайын ірі жер сілкіністері қайталанып тұрады дегенді де алға тартады. Оның не ерте, не кеш болуы да мүмкін. Зілзаланың болатынын жануарлар мен құстар бірінші сезетін көрінеді. Италияда сиыр, ит, қойдың мінез құлқына тәжірибе жасап көрген зерттеушілер олардың аса сезімталдылығына көз жеткізген. 1973 жылы Қытайдың Хайчен аймағында тұрғындарға болар болмас жер дүмпуі сезіледі. Артынша жыландар мен егеу құйрықтар індерінен шығып жосыла бастайды. Мұны байқаған қала билігі халықты қауіпсіз аймаққа көшіреді. Бір күннен соң елде 7.3 балдық жер сілкінісі болып, мыңнан аса адам опат болады. Мақұлықтарға мән бермесе, шығын бұдан да көп болатын еді. Ит ұлыса, құс шуласа, жылқы іш тартып түйе пысқырса, табиғатта өзгеріс болып, ауа райының құбылатынын қазақ ертеден біліп отырған. Хабар соңында әлемде болған ең ірі апаттарды тізбелеп шығайық. Назар аударыңыздар. Ақштың геологиялық зерттеу орталығының мәліметі бойынша 2020 жылы дүние жүзінде 4 және одан да жоғары балдық 13654 жер сілкінісі тіркелген екен. Ал жыл сайын 500 мыңға жуық үлкенді-кішілі дүмпулер анықталады. Еуропа жеріндегі ең жойқын сілкіністердің бірі Италияның оңтүстігінде болған. 1908 жылы желтоқсанның 28-інде қуаты 7.5 балдық зілзаладан 120 мыңнан аса адам бақиғаттанған. 15-20 минут сайын қайталанып отырған жерасты дүмпуі қаланы толықтай жермен жексен еткен. Рихтер шкаласы бойынша 7.8 балға жетіп 200 мың адамды опат еткен тағы бір ірі апат 1920 жылы Қытайдың Хайюан ауданында болды. Үйлердің бәрі үйіндіге айналып, Ланчжоу, Тайюань, Сиан сынды ірі қалалар орасан зор зардап шекті. Жер сілкінісінің толқындары Норвегия жағалауларына дейін жеткен. Зерттеушілер 20-шы ғасырдағы ең ірі жер сілкінісі тізіміне енгізген еді. Алайда арада жарты ғасыр өткен соң Таншанда болған зілзаланың зардабы бұдан да асып түскен еді. Қаладағы ғимараттардың 90% қирап, бейресми деректерде құрбандар саны 655 мыңға жеткені де айтылады. Чили жер сілкінісі 1960 жылы әлемді дүр сілкіндірген зілзаланың магнитудасы 9.5-ке жеткен. Сейсмологтар бұрын соңды тіркелмеген ең жойқын жер сілкінісі деп атады. 2 миллион адам баспанасыз қалып, экономикалық шығын 500 миллион долларды құрады. Деректерде 10 мың адам қайтыс болған деп жазылады. Ал КСРО тарихындағы ең ірі апат 1988 жылдың 7 желтоқсанында Арменияда болған сілкініс. Зілзаланың қуаты 10 балға дейін жеткен. Спитак қаласы толық жойылып, Ленинкандағы үйлердің 80% қирады. 300-ден аса ауыл зардап шегіп, өндіріс нысандарының 40% жарам күйде қалды. Зерттеушілер жер дүмпуі 1945 жылы Хиросимаға тасталған атом бомбасынан 10 есе күшті болған деп бағалады. Жарты миллионнан астам адам үйсіз қалып, 25 мыңнан аса адам қаза тапты. Ауыр зардаптың астында қалған армян халқына 111 мемлекет пен КСРО-ның құрамындағы барлық республика көмекке жұмылған еді. Он жыл бұрын Гаитиде тіркелген жер сілкінісінен қайтыс болғандардың саны әлі күнге нақты айтылмай келеді. 160 мың мен 300 мыңның арасында. Қуаты 7 балдық дүмпуден астанасы Порто-Принсте тұрғындардың жартысы баспанасыз қалған еді. Атауы Таино үндістерінің тілінен аударғанда таулы ел деген мағынаны білдіретін ел бүгінге дейін эпидемиялық аурулар мен табиғи апаттан көз ашпай келеді. Зілзаланың зардабы сіңірі шыққан кедей мемлекетті тіпті тақырға отырғызды. Біріккен ұлттар ұйымының 2022 жылға жасаған тізімінде әлемдегі ең кедей елдердің қатарында. Тағы бір жер сілкінісі Чернобыльден кейінгі ең үлкен ядролық апат саналып, 2011 жылы Жапонияның шығыс жағалауында тіркелді. Күші 9 балға дейін жеткен зілзаладан 15889 адам қайтыс болып, 2,5 мың адам із-түзсіз жоғалып кеткен. Бірнеше рет қайталанған жер дүмпуінен пайда болған цунами жолындағы елді мекендер мен ірі өндіріс орындарының бәрін шайып кеткен. Фукусима атом электр станциясында жарылыс болып, 4 миллионға жуық үй электр жарығынсыз қалған.
Türkiye tarihindeki ірі апаттың бірі 1999 жылы болған İzmit'teki зілзала. 18 мыңға жуық азамат ажал тауып, 44 мыңы жарақат алған. Шығын көлемі 30 миллиард доллардан асып жығылған. Отандық сайттардың бірі келтірген деректерге сүйенсек, 2008 жылы Жапония халықаралық ынтымақтастық агенттігі зерттеушілері İzmit'teki апат алдағы 20 жылда қайталануы мүмкін екенін жазған. 2030 жылға дейін 7.5, 7.7 балдық жер сілкінісінің болу қаупінде ескерткен. Апта басында Түркияның Малатья қаласында қуаты 5.6 балдық зілзаланың болғанын естідік. Салдарынан 20-дан аса ғимарат құлап, 100-ден аса адам жараланған. Мамандар жер сілкінісі тіркелген ошақтарда әр 3 минут сайын дүмпулердің сезіліп жатқанын айтып жатыр. Үлкен нәубет келіп, ет жақынынан айырылып қиранды мен қиындықтың ортасында қалған түрік бауырларға жаратқан сабыр мен шыдамдылық берсін дейміз. Ел аман, жұрт тыныш болғай. Бүгінше осы. Сау болыңыздар.